Ассалаумағалейкум, ағайын, қалайсыздар батырлар? Бүгін сіздерге тендердің ең тиімді бөлімін ашайын. Бұл жабық бөлімдер. Бұл жаққа екінің бірі кіруге армандап отыр. Бұл жаққа екінің бірі бас тыққысы келіп отыр. Сол үшін бұл бөлімді талқылап алғаннан кейін сіз де басыңыз тыққыңыз келеді, кіргіңіз келеді. Бірақ 99% аша алмай отыр. Ол жақ қандай бөлім? Тендердің ішінде ИП, ТО, ОИ кіретін жақ бар. Және ол жерде үшеуіне де арналған индустриальный сертификат ашу мүмкіндігі бар. Яғни олар өндіруші болып тіркелсе, тендерде жабық бөлім боп тұр. Жабық бөлім дегеніміз өндірушілер ғана өте алады. Яғни қолында индустриальный сертификаты барлар ғана кіре алады. Изъята из национального режима дейді. Осы бөлімді талқылап және қалай ашу керек екенін түсіндіріп берсем. Кеттік па? Бұл бөлімнен кейін сізде өндіруші болғыңыз келеді және мемлекетке сатқыңыз келеді. Өндіруші болып халыққа сатып отырғандарға вызов. Халыққа сатып отқан өндірушілерге жіберіп қойыңыз. Клиент таба алмай отырған сабын шығарып, жеткен мыла шығарып, перчатка өндіріп, қандай да бір салафан шығарам, мебель өндірем, тігін тігем. Краска өндіргім келеді, анан істегім келеді, перчатканың латексін шығарғым келеді және қайда сатам деп отқандар. Немесе сухой смес шығарып, халықтың арасына сатып, 100 теңгеге ойнап отқандарға бұл керемет мүмкіндік. 100 теңге үшін аренда ұстап, жұмыскер ұстап, қиналып отырғандарға бұл бөлім ашу керек. Қазақстанда базарскийлардың 99% тендерге сатпайды. Тура солай өндірушілер тендерге сату бөлімін аша алмайды. Оны мен сізге талқылап берсем. Кеттік ондай болса, қазір біз ішін көрсек. Қараңыз, бұл тендердің толық алғашқы беті. Яғни, кез келген адам тендерге кірген кезде бізде gossakup.gov.kz деген порталда кірсе, бұл жерде қараңыз, бүкіл Қазақстанның мемлекеттік мекемелерінің, бюджеттік мекемелерінің, АО, ТОО-лардың бюджеті соған қарасты. Бұл жерде мектеп, больница, университет, воинский час, акимат, ДВД, МВД, сот, прокуратура, КМБ, балабақша, су арнасы, энергия, рек, тазалық. Енді не көп Қазақстанда мемлекеттік мекеме көп? Не көп бізде госсақтан алатын мекеме көп? Осылардың барлығы міндеттелген. Қараңыз, елімізде қандай да бір жағдай болып жатса, міндетті алады тек қана порталды. Яғни баға бойынша да, қалай да бір нәрсе бойынша порталдарды. Осы порталда, қараңыз, атамекеннің заңнамасына сәйкес Қазақстанда өндіруші деген, яғни КТРУ деген код бар. Сол код арқылы қандай бөлім бізге өтті, Қазақстанда кейін бұрын сонды заводтар салынды ғой. Олардың бәрі арнайы кодтар енгізеді. Яғни мына завод, мына зат, мына зат, кез келген заттың өзінің коды бар. Сол кодтар арқылы өткен бөлімнің барлығы жабық. Яғни тендердің 40%-дан аса бөлімі жабық тұр. Мен сіздерге енді оны ерекше іздеп көрсете алмаймыз, бірақ оны обществодан көрсете берейін, яғни общийден. Ең басты қараңыз, бізде тендерде ценовой деген бөлім бар, соның ішінде де біраз бөлімдер жабық. Оны мен мына бөлімнен көрсем, закупка среди организаций инвалидов деген бөлімде көп бөлімі жабық. Яғни обычный ценовой көрсетейін, мына жақта конкурент жоқ екенін білесіздер, плюс ол жақта бөлімдер жабық. Яғни Қазақстанда өндіруші, Қазақстанда өндіруге болады деген, мысалы, мына кастинде жабық тұруы мүмкін, мен сізге көрсете салайын. Яғни 0 деп тұрса, не жабық. Жабық дегеніміз қалай? Изъята из национального режима деп тұр. Яғни да деп тұр, бұл нет деп тұрса ғана қатыса аламыз, да деп тұрса қатыса алмаймыз. Өйткені сіз Қазақстанда тігін саласында өндіруші емессіз. Осы бөлімді аша аласыз. Сіз жеңгеніздің тігін станоктарын енгізіп, өзіңізде болмаса, договор арен жасатып, осы бөлімге сертификат аласыз. Оны біз жасап бере аламыз сізге. Яғни, 2 жыл жүгіріп өзім ашқан бөлімді сетіп отыр. 2 жыл жүгіріп осы бөлімге біз қол жеткіздік. Түсіндіре алдым ба? Қазір мен жерге біразын тізбектеп қойдым, түсінікті болу үшін көп іздеп жатпа. Қараңыз, бұл мебель саласы ешкім қатыса алмайды, қатыспаған, өйткені 40 миллионға изъята из национального режима деп жабық тұр.
көрсеттім ғой. Бұл жерде де ешкім қатыспай кеткен, 4 күн қалған, яғни костюм да деп тұр. Бұл обычный ценовой. Қараңыз. Бұл обычный ценовой. Ценовойды ар жақта жүргенде білесіз ғой, деп қояды. Мынау нет деп тұр. Яғни нет деп тұрған кезде уже бір адам тұр, 4 күн қалды. Да деп тұрса ешкім тұра алмайды. Қараңыз, тағы да. Работа изготовлена мебель. Да деп тұр. 2 миллион 200-ге. Ешкім жоқ. Мебель саласы өте маржалы. Мебель цех болмаса да, сіз аша аласыз. Яғни бұл енді мен жаңағы не бөлімді ашып тұрғаннан кейін ешкім жоқ. Неге? Өйткені бұл бөлім закупка среди организаций инвалидов. Осы бөлімді де ашып бере аламыз. Азамат Серікович дейді. Яғни менің аттасым екен Азамат Серікұлы. Қараңыз, бұл жерде де да деп тұрған бөлімдер көрдіңіз бе? Да. Шкаф 66 мың, да. Парта 44 мың, шкаф 44 мың, 44 мың, 44 мың. Шпуф, доска, банкет. Доска деген ғана, магнитін доска ғана Қазақстанда өндірілмейді деген, яғни оның коды болмаған үшін оны ашық қойған білмеймін. Ол нет деп тұр. Бұл тумба. Мобильная тумба. Яғни бұл жерде бір адам қатысып тұр, изъятие деген жерде. Яғни бұда сертификат бар. Молодец, тумбаға шығаған. Мына бір күн қалған, бірақ ешкім жоқ. Стол, кресло, стеллаж, шкаф, да деп тұрған үшін, изъятие из национальный режим, да деп тұрған үшін ешкім жоқ. Осы бөлімді сіз қалай ашасыз? Договор аренда қандай да бір цехпен жасап, олар ешқашан тендерге сатпайды. Сіз оларға сату мүмкіндігін ұсына аласыз. Олардың дүниесін өзіңізге балансыңызға тіркеп, біз сертификат сізге алып бере алсақ, сіз осы бөлімдердің барлығына емін-еркін кіріп жүресіз. Қараңыз, ол кез келген сала, білмеймін, тігін ба, костюм. 26 мың теңгеден 50 костюм, ешкім жоқ, яғни да деп тұрған үшін. Оны жаңа ғана басында көрсеттіңіз. Бұл жерде ең көбісі жабық тұрады, өйткені Қазақстанда өндіруші десе, Пашев Мешков деп белгіс. Яғни міне, кірдік, нет деп тұр. Адамдар қазір осыны қарайды. Сіз соған қарамайсыз, егер ашып алсаң. Кресло, инвалидный кресло, мысалы. Креслоларға да деп тұрмау керек. Ну, бірақ да деп тұр. 1 800 000-ге инвалидтерге арналған кресло алу. Түсіндір алдым ба? Осы бөлім енді керемет бөлім, бұл жақ жағдай жасайтын бөлім. Правитен стул, металлический каркасам. Абышын ценовойды қарап отырым. Құштап көп, бұл жерде де да деп тұр көніңізі. Яғни қандайда бір саланы өндірсеніз, немесе өндіруші таныстарыңыз, достарыңыз болса, осыны көрсетіңіз, мына бөлімдердің барлығын ашыңыз. Мысалы, үлкен объемдар бар, 40-50 миллиондықтар бар, жаңағы сияқты. Ол енді конкурстарда ғой, 40-50 миллиондар. Конкурстарды көрсетіңіз. Қазір мен сіздерге осының конкурс бөлімін көрсете салайын енді, басқа нәрсені кіргізбей-ақ. Осы закупка среди организаций инвалидов дегеннің конкурс бөлімі. Конкурс бөлімде қараңыз, товар болса, өйткені былай не болса, ол ашық тұрады. Қызмет түрлері ашық. Товар болса, көріңіз, 600 миллион. Көбінесе бұл жерде ойымен кірген кезде тазарту, қырқу, жолу, крастеу, әктеу деген қырқу деген жұмыстар өте көп. Қараңыздар, бұл жерде кез келген енді кіре берге от полиграфия услугасы. Өнді оларда да деп тұрмайды бірақ. Бұл да деп тұрса ешкім қатыс бош еді. Сол үшін да демей тұрған үшін бұл жерде қаншама адамдар кіріп кетіп жатады. Түсіндір алдым ба? Яғни Қазақстанда өндіруші болып жағдайынды жасағын келсе, осы бөлімдерге өту керек.
немесе өндірушілердің басын қосып өзіңізге тіркеп солардың атынан қатысу керек. Оларға объем алып беріп, өздеріне жасат қой керек, маржаны ұстап отыра беру керек. Бізде маржа ұстауға мүмкіндік өте көп. Бірақ мына жақта жүрмей, осы жақта жүргіңіз келсе, мына нөмерге хабарласыңыз. Немесе төменде барлық ақпарат тұр. Төменде номер тұр. Сол нөмерге хабарлассаңыз, бүкіл ақпаратты қалай ашу керек екенін айтып береді. Қандай документ, перечень документтердің барлығын рет-ретімен сізге беретін болады. Сол үшін өзіңізге керек мағлұматты алдыңыз деп ойлаймын. Сол үшін ерекшеленіңіз. Айына 5 миллионнан жоғары табысқа шығаратын бөлім бұл осы индустриальный бөлімі, немесе ООИ бөлімі. Екі бөлімге де біз бағыт-бағдар ашып бере аламыз. Өзіңізден қозғалыс болса болды. Әр кезде ерекшеленіңіз. Мына жақтың ценовойы ойдың конкуренциясы. Ар жақтың ценовойы ақылық дейді ғой, толып жүр. Сол үшін ерекше форматтарға өткіңіз келсе, ООИ немесе индустриальный саласына өтуге тырысыңыз. Ол бөлімдер жағдай жасайтын бөлімдер. Немесе Қазақстандағы бүкіл өндірушілерді өзіңізге тіркетіп, жасыл жолда жүріңіз. Мүмкіндік сізге келіп тұр. Бұны көріп отқан сіз. Басқа адам қарап отқан жоқ. Сол үшін сіз ғана көріп отқаннан кейін сізге мүмкіндік келіп тұр. Қайта-қайта мүмкіндік келе бермейді. Хватка. Яғни ұстау мүмкіндігі ол сізде тұр. А деп просто өткетсеңіз, тағы бір мүмкіндікті жіберіп жатсыз дегеніңіз. Көбінесе біз жағдай жасағымыз келеді, бірақ мүмкіндік кейінгіде тармайды деп қаламыз. Машинамды сатсам да, дүниемді залог қойсам да, мына бөлімге өтуге мүмкіндік ашушы едім. Рас айтам. Сол үшін біз 2 жылда қол жеткізген бөлімді сіз санаулы айдың ішінде ашып, қалған жылдарда жағдайыңызды 4-5 қылатын уақыт деп ойлаймын. Керемет мүмкіндік ол сізге келіп тұр. Өз қараңыз, просмотр да қатты емес, адамдарға негізі жағдай жасаудың жолы көп жағдайда басқа жақтан іздеп отырады. Ал реальный жер вот міне. Өндіруші болсаң да сататын Б точкаң бар. Не өндірсең де бірнеше мұндап түсіп тұрған заказың бар. Енді білмеймін басқаша қалай түсіндіруге отадымдар. Шайнап бірендерден өткізу деген осы деп ойлаймын. Аман болыңыз, сау болыңыз. Өндіруші болып Қазақстанымыздың экономикасын көтеруге үлес қосыңыз. Сәттілік, табысты күндерде кездескенше.